Салем, бүлдіршіндер және олардың аналары. Салем, салем. Қалдарын қалай біздің қалымыз жақсы. Біз Каусар екеміз бүгін сіздерге Каусардың жыртылып, ескіріп қалған абадогын жаңа артып, жаңа үлгіде көрсеткіміз келіп отыр. Ол үшін бізге керек қандай заттар, Каусар? Ыстық. Желім. Желім, қайшы, жіптер, гүл. Түрлі түсті гүлдер. Түрлі түсті гүлдер, абадок. Абадок. Мінекей, көріп отырсыздар, бұл осындай әдемі қызыл абадок болған. Мына жерінде ленталары бар, мына жерінде гүлі бар. Ол жыртылып қалып, үзіліп қалып, оны біз енді қазір жаңа әдемі қылып шығарамыз. Ол үшін мынаны алып тастаймыз. Ескісін бұл бізге керегі жоқ. Біз бұл жерге, қазір мына жерге клей жағып отырып, мына жіптердің біреуін таңдап, жіптермен айналдырып шығамыз. Каусар, қай түсін айтсаған мына жерде? Жіптердің қайсымен айналдырайық мынаны? Мына түсін айтты ма? Жақсы осы. Алқызыл түсті, Каусар алқызыл жіпті таңдады. Осы жіппен қазір мына абадогымызды жақсылап тұрып, айналдырып шығамыз. Каусар, мен басын бастап берейін, сен ары қарай. Өзің жаса жүремін. Сен білесің ғой қалай жасау керек. Біз бұған дейін бір абадогымды сүйтіп сенің жаңарттық қой. Мінекей мындай темірге жіп жақсы жабысып, тарқатылып кетпеу үшін желімді былай жағамыз. Содан осыны ең қиыны мынау бас кезін бастау. Мен басын бастап беремін, Каусар ары қарай өзі жасайды сосын. Осылай ескерген дүниелерді аналар лақтыруға асықпай, өздеріңіз үйде басқаша қылып, өзгертіп жасап алсаңыздар болады. Біз осылай лентамен, жіппен осылай істеп жаңартып қоямыз. Негізі біздің жіпті таңдаған себебіміз, абадоктың өзі негізі темірден жасалған. Баланың басына қатты батпау үшін, оны жұмсақ жіппен айналдырып жатырмыз, басына қатты болмау үшін. Ары қарай сен өзің істей ғой күнім. Мен саған клей жағып беріп отырайын, ал сен орап отыр. Неке? Тығыз-тығыз, аралары ашық болмасын, жіптерді бір-біріне жиі-жиі айналдыру керек. Қанекей, тағы да клей жағып жіберейін, айын. Біз негізі ыстық желіммен көп пайдаланамыз. Өте пайдалы дүние, көп деген заттарды орнына орнықтыру үшін жақсы табылған дүние екен. Каусар, саған ұнайды ма осылай? Менімен бірге керемет жақсы туындылар ойлап шығару. Негізі қыз бала анасына өте жақын келет. Біз осылай Каусар екеміз бос уақытымызды әр түрлі қызық дүниелерді ойлап тауып, ойымыздан шығарып отырамыз. Біз ыстық желімді мынау жіптер тарқатылып кетпесін деп астыңғы жағына ғана жағып жатырмыз. Мінекей абадогымызды да аяқтап қалдық. Басын Каусар бастады, аяғын мен аяқтадым. Қазір мынаны осылай кесеміз. Мінекей абадогымыз дайын болды. Енді бұны жақсылап әшекелесек болады. Гүл немесе үйде бар өзінің алып тастаған гүлін де салуға болады. Басқа да моншақтарды жабыстырсаңыз болады. Әр түрлі өзіңіздің қалауыңызға қарсы істеуге болады. Қазір біз бұл жерге гүл жабыстырайық, Каусар? Қандай түс гүл жабыстырамыз? Айта ғойшы, балам? Таңдап алайықшы жерде.
Ақ, қызыл. Көк. Көк. Үшеуінде жабыстырамыз ба? Өте көп болмайды ма ол? Жоқ. Сен ободокты ұстап тұр, ободокты. Мен гүлдерге клей желім жағып, орнықтырайын. Мінекі біздің ободок дайын болды. Қандай әдемі болып шықты. Қаусар, сен басыңа тағып көрсетесің ба? Қанеке, таға қош басына. Ой, қандай әдемі, Қаусар. Біз көрермендерімізбен құртысайық, Қаусар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Келесі кездескенше.